Қайырлы күн, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурдо аудармада Шырын Жаңғабыл. Бірінші шілде күні шетелдік көліктерді заңдастыру аяқталады. Ішкі істер министрлігінің өкілі жұмыс қызу жүріп жатқанын айтады. Әсіресе көлігін заңдастыруға асыққандардың қатары Астана, Алматы және Шымкент қаласында көп дейді. Сондықтан халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмыс уақыты ұзартылған. Сондай-ақ бірінші шілдеге дейін құжат тапсырғандардың өтініші әрі қарай да қарала беретіндерін жеткізді. Сәйкесінше сол күннен бастап Ресейден Еуроодақтың кез келген елінен әкелінген көліктерді есепке алу басталмақ. В общем, у нас на сегодняшний день зарегистрировано. Біздің есебімізше бүгінгі дейін Қазақстанда бұрын шетелде есепте тұрған 377 мыңнан астам автокөлік тіркелген. Оның 10 мыңға жуығы автоконструктор. Шамамен 13 мың автокөлік иесінің өтініші алдын ала мақұлданған. Жақын арада бұл көліктердің 90% тіркелуі мүмкін. Жетісу облысында екі мұғалім мен мектеп қызметкерлері жол апатына түсіп, әртүрлі дене жарақатын алған. Төрт азамат Көктөбе орта мектебінің оқушылар лагерін жөндеу жұмыстарына жұмылдырылған. Алғашқы әскери дайындық пен информатика пәндерінің ұстаздары және күзетшілері жөндеу жұмыстарына қатысқаннан кейін қайтып бара жатқанда автокөлікпен аударылған. Қазір бір азамат жансақтау бөлімде, қалған үш адамның денсаулығына қауіп жоқ. Ал Ескелді аудандық білім бөлімінің өкілдері жол апатына түскен азаматтар балалар лагеріне әкелінген қазда түсіруге көмектесуге өз еркімен келген деп отыр. Түркістан облысында полицияның 6 қызметкері сот алдында жауап беруде. Тәртіп сақшыларына күдіктілерді ұрып соқты деген айып тағылып отыр. Оқиға өткен жылдың 8-ші ақпанда болған. Екі жәбірленуші тергеу кезінде бір топ полицейдің қылмысты мойындату үшін ұрып соғып басына пакет кигізіп азаптағанын айтқан. Содан бері 6 қызметкер қамауға алынып, алды 10 айдан бері тергеу абақтысында отыр. Қазір айыпталушылардың қорғаушылары мен туыстары тергеу кезінде заң бұзушылық әрекеттерге жол берілген сараптамалардың дұрыс жүргізілмегенін алға тартуда. Полицейлердің кінәсі дәлелденсе, 3 жылдан 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Батыс Қазақстан облысының Ақсай қаласында банк филиалынан жалпы сомасы 120 миллион теңге ұрланып кеткен. Бұл туралы полиция басқармасына банктың аға менеджері хабарлаған. Ревизия барысында 67 миллион теңге, 34500 евро және 80 мың ақш долларының қолды болған анықталды. Қылмыстық іс қозғалып, бір күдікті қамауға алынды. Қазіргі таңда ақшаны жымқыру дерегі бойынша екі адам күдікке ілінді. Оның біреуі Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 128-ші бабы бойынша ұсталды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-ші бабының 4-ші бөлігі 2-ші тармақшасына сәйкес алаяқтық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қазақстан мен Қырғызстан су тапшылығы мәселесін бірлесіп шешуі мүмкін. Сенат спикері Мәулен Әшімбаев елімізге ресми сапармен келген Жогорку кенеш төрағасы Нұрланбек Шахиевке қос ел арасындағы су ресурстарын басқару үшін арнайы жұмыс тобын құруды ұсынды. Қырғызстанда су кодексі жобасы қабылданған. Мәулен Әшімбаев заң шығару бойынша көрші елді тәжірибе алмасуға шақырды. Бұдан бөлек қос ел арасындағы өңіраралық өзара іс-қимылды арттыру, сауда экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланысты кеңейту мәселелері талқыланды. Бүгінде Қазақстанның Қырғызстанмен дипломатиялық байланыс орнатқанына 30 жыл толды. Тараптар осы уақытқа дейін әр түрлі сала бойынша 150-ден астам келісімге қол қойған. Біз енді өте жақын бауырлас халық екенімізді кездескен сайын айтамыз. Парламенттердің тарапынан да президенттеріміздің берген тапсырмасын бәрін орындау үшін жан жақты қарым-қатынастарымызды дамытып жатырмыз. Және соңғы осы 1-2 жылдың ішінде біздің қарым-қатынастарымыз парламентаралық жаңа серпін алды деп айтсақ артық болмайды. Грекияда бір айда 2 мәрте парламенттік сайлау өтті. Оның нәтижесінде қазіргі премьер-министр Кириакос Митсотакистің жаңа демократия партиясы жеңіске жетті. Үкімет басшысы бүгін ант беріп қызметіне кіріседі. Және де ол туризмді өркендетіп жалақыны Европа одағындағы еңбекақы деңгейінде жақындатып, қосымша жұмыс орындарын ашуға уәде етіп отыр. Елде сайлаудың қайта ұйымдастырылуына өткен айда ешқандай партияның парламентте басымдыққа ие бола алмай үкімет құру мүмкіндігінен айырылуы себеп болды. Канадада өрт ошақтарының саны 465-ке жетті. Бүгінгі дейін бүкіл ел аумағында миллиондаған гектар жасыл желек күлге айналған. Ал лапылдаған жалының түтіні қалаларға жетіп жатыр. Солардың бірі Монреал, әлемнің ауасы ең қатты ластанған мегаполисі атанып отыр. Және де түтіннен денсаулыққа айтарлықтай қауіп төнгендіктен ашық аспан астында өтетін спорттық шаралар кейінге қалдырылып, бассейндер уақытша жабылды.
Мьянма полицейлері 180 миллион доллардың есірткі затын өртеді. Осыған арналған рәсімге 100-ден адам жиналды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша жойылған есірткі бүкіл ел аумағынан жыл басынан мамыр айына дейін тәркіленген. Біркен ұлттар ұйымының баяндамасына қарағанда әскерилер бақылауындағы мемлекетте былтыр апиын өндірісі 33% өскен. Кейбір бақылаушылардың ойынша бұл шаруашылықтың өркендеуіне елдегі саяси және экономикалық тұрақсыздық себепші. Елге оралсақ, Ақтөбе облысында мемлекет қорғауына алынған тарихи нысан құлап қалды. Алға ауданы Есет Батыр ауылында орналасқан ескі жел диірмен қатты желдің екпініне шыдамаған. Нысанда 1909 жылы қазақ жеріне қоныс аударған украин көпестері тұрғызған. Ол өткен ғасырдың орта шеніне дейін жұмыс істеп келген, ал 2010 жылы мемлекет қорғауына алынды. Кейін жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп жөндеу, абаттандыру жұмыстары жасалған болатын. Тарихи нысанды қайта қалпына келтіруге бола ма, жоқ па, ол жаға арнайы сараптамадан кейін белгілі болмақ. Өңірде мемлекет қорғауына алынған 859 ескерткіш бар. Егер аяқталғанша, ана халықтар егін егеді, солардың егінін ұңғыл тартып, 1961 жылға дейін бұл елімен жұмыс жасап тұрды. 1984 жылы ол ескерткішті желдерменді ескерткіштерінде қорғау алу үшін арнайы паспорттар жасақталды, биіктігі 17 метр, ені, ол қандай материалдан жасалған, ол не үшін жасалғандығы туралы арнайы құжаты бар ол. Ал Ресейдің Орынбор облысы Беляев ауданында қазақ музейі жаңғыртылады. Өңірдегі өлкетанушылар, музей қызметкерлері ұлтымыздың тарихын, дәстүрін айшықтайтын құнды жәдігерлерді жинап жатыр. Оған аудандағы тұрғындарды атсалысып жатыр. Басты мақсат ұлттық кодымызды сақтап, дәстүрімізді жаңғырту дейді олар. Ал өңірдегі тарихшы энциклопедист Совет Шақымов жойылып кеткен қазақ ауылдары туралы зерттеу жүргізіп, арнайы кітап шығарған. Назрелы книгу сделать это. Мен зерттеумен мектеп кезінен бастап айналсам, тек Беляев ауданында 200-ден астам ауылдың болғаны анықталды. Қазір оның 28-і ғана қалған. Жойылып кеткен елді мекендердің ішінде қазақ ауылдар көп. Ауылдар тіпті карта бетінен жоғалып кеткен. Ең көне ауылдардың бірі Боранша ауыл деп айтуға болады. Ол шамамен 1621 жылы құрылған. Атырау өңірінде Қасым ханның тұсында қазақ астанасы болған Сарайшы қаласында қазба жұмыстары қайта жанданды. Топырағын түртсең, тарих болып сөйлейтін көне шаһардың орнынан бүгінде археологтар ұзындығы 40 метрден асатын үлкен ғимараттың орнын тапқан. Ашылған қабырғаның көлемі қазірдің өзінде 20 шаршы метрден асады. Негізгі екі дәліздің бойында 7-8 бөлме орналасқан. Мамандар оны мұқият зерттеуге көшкен, әрі қаланың сақталған бөлігіне реставрация жасалып жатыр. Сонымен бірге алдағы уақытта сары даланың төсінде ашық аспан астындағы музей мен Қасым хан ескерткіші тұрғызылмақшы. Қасым ханға арналған үлкен ескерткішті орнату мәселесі болып отыр. Сонымен бірге ол жерден біз ел билеушілердің үлкен лайықты бір аллеясын ашқымыз келеді. Бұның барлығы болашақта жұмыстар. Солтүстік Қазақстанда алты алаштың ақиық ақыны Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдық мерейтойы аталып өтті. Ұлы тұлғаның кіндік қаны тамған Сары Томар ауылында өткен шараға Әзербайжан, Түркия, Қырғызстан және Ресей мемлекеттерінен меймандар келді. Сахнада ақындар сөз сайысына түссе, бос кілемде балуандар белдесіп, аламан бәйгеде сәйгүліктер жарысты. Арыстансың, ақиқат деп ақырған. Жолбарысың, бойға шабыт шақырған. Сасқолдың жағасында қас қатар ақшанған киіз үйлер тігілді. Ол ақынның мерейтойына арналған Ұлан Асыр тойға 5000-нан астам адам жиналды. Түркі тілдес мемлекеттерден Мағжан Жұмабаевтың өмірі мен шығармашылығын зерттеп жүрген ғалымдар арнайы келді. Түркияның халқы бауырлас ел Мағжанды қатты құрметтейді. Лекцияларды оқытамыз, диссертацияларды дайындаймыз. Мағжандың берген рухы бізде келсеңіз байқай аласыз. Алаш қайраткерінің құрметіне халықаралық ақындар айтысы ұйымдастырылды. Қазақстан, Моңғолия, Қытай, Өзбекстан мен Қырғызстан атынан 8 жұп бақ сынады. Бас жүлдеге тігілген темір тұлпар Шұғайып Сезімханға бұйырды. Қазақтың мақтанышы ғой. Ол кісінің өмірі де, өлеңі де ерекше бөлек. Соны керемет тойлап отыр. Мынау Қызылжардағы қазақтар Ақтөбеде аз ғана болса да, бойындағы бір керемет рухтың бар екенін көрсетіп отыр. Аламан бәйгеге сайдың тасында іріктелген 30 сәйгүлік қатысты. Алматылық қыран атты тұлпар шашасына шаң жұқпай мәреге бірінші болып жетті.
Менің атым Шауан атта, бәрін білет, бәрін көрген ат, қыстайын білген ат, сосын дайындығы мұқты тәтті өлім. Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арналған шаралар жыл соңына дейін жалғаспақ. Ақынның мерейтойы Қарашайында Түркияда да аталып өтеді. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасымен 65 бақ өкілі баспаналы болды. Астана төрінде су жаңа пәтер кілттерін иелеріне президенттің баспасөз хатшысы Руслан Желдібай табыс етті. Қуанышқа бөлінгендер қатарында Қазақстан телерадио корпорациясының 24 қызметкері бар. Қоныс иелерін әріптесім Самал Қабышева құттықтап қайтты. Бұл ән бұрынғы әлінен өзгерек дегенде бұл қоныс иелерінің орны бөлек. Себебі алғаш рет тікелей президенттің тапсырмасымен журналистер қауымы баспаналы болып жатыр. 28 маусым бақ өкілдерінің кәсіби мерекесі қарсаңында үйлі болып жатқандардың ішінде журналист, оператор, режиссер, продюсерлер де бар. Қуанышы еселеніп жатқандардың бірі ұлттық арнаның жаңалықтар қызметінің тележүргізушісі журналист Шерхан Жамбылұлы. Мінекей журналистке жүрген 10 жылдық еңбегіміз ақталып, осындай пәтер беріп жатыр екен, өте қатты қуаныштымыз. Корпорацияға көп рахмет, басшылыққа көп рахмет. Ұлттық арнада 17 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан Гүлбану Сапабекова да баспаналы болды. Ол продюсер үйлестіруші. Кадрдың сыртында жүрген маман 50 жастан асқанда баспаналы болды. Бұл қуанышына ол әлі де сенер алар емес. Осы уақытқа дейін пәтер жалдадым. Таныстардың пәтерінде тұрдым, ал енді бұйыртып, неке өзімізге екі бөлмелі пәтер алатын болдық, алдық деп. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен 65 бақ өкілі үйлі болса, оның 24-ті Қазақстан телерадио корпорациясының қызметкерлері. Мемлекеттік медианың қызметкерлеріне пәтер сыйлаймыз. Бұл мемлекет басшысының сіздерге деген қамқорлығы, сіздерге деген құрметі, сіздердің жұмыстарыңызға деген жеке алғысы деп қабылдаңыздар. Журналистермен жалпы бақ саласында қызмет етіп жатқан жандарға беріліп жатқан міне баспана заманауи есігін өзің қараңыздар. Шқанды керемет үйдің төбесінің жалпы биіктігі 3 метр. Қабырғасына тұсқаға жабыстырылған едені ламинат, жалпы бір бөлмелі пәтердің шаршы аумағы 38-44 болса, ал екі бөлмелі пәтерлер 58-68 шаршы метр аралығында екен. Айта кетейік, бақ өкілдеріне пәтерлер тегін берілді. Самал Қабышева, Сұңқарбек Қайсен, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана. Я керемет, осындай қуанышты жаңалықтар көп болсын. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 20:00-де эфирде жүздескенше, әрі қарай ауа райы мәліметі. Армардақтаған студияда Мөлдір Абдырайым 27 маусым сейсенбіге арнаған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Солтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, Петропавл мен Қостанайда күнде 20-22, түнде 19 градус жылы болады. Көкшетауда күндіз +21, түнде +9, Павлодарда жауын жауады, ауа температурасы күнде 22, түнде 12 градус жылыны көрсетеді. Орталықта жауын шашынсыз, Қарағандыда күндіз 20, түнде 11, Жезқазғанда күнде 26, түнде 13 градус нөлден жоғары болады. Семей мен Өскеменде жауын жауады, сынап бағанасы Семейде күнде 21, түнде 12, Өскеменде күнде 20, түнде 15 градус жылыны көрсетеді. Батыста күн құбылмалы, Оралда көшпелі бұлт шығады, күндіз +28, түнде +15, Атырау мен Ақтөбеде жауын жауады, Атырауда күндіз 30, түнде 21, Ақтөбеде күндіз 26, түнде 14 градус нөлден жоғары болады. Ақтауда термометр бағаны түнде 21, күндіз 30 градусқа дейін көтеріледі. Оңтүстікте жауын шашынсыз, Талдықорған мен Қонаевта күндіз 30-31 градус ыстық, түнде 17-18 градус жылы болады. Қызылордада күндіз +33, түнде +21, Түркістанда ауа температурасы түнде 19, күндіз 36 градус ыстықты көрсетеді. Таразда күндіз 32, түнде 17 градус нөлден жоғары болады. Мегапостерде күн ашық, Шымкент пен Алматыда сынап бағанасы түнде 18, күндіз 31-33 градусқа дейін көтеріледі. Астанада өткінші жауын жауы ықтимал, күндіз 21, түнде 12 градус жылы болады. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.